Қазақ журналистикасында орны толмас қаза. Әйгілі спорт комментаторы Амангелді Сейітхан 52 жасында мәңгілік мекенге аттанды. Марқұмның қазасына алты ғұрлыққа ауыз салған коронавирус себеп болған. Армысыздар, бүгін Қазақстан құрама командасының хоккейшілері әлем біріншілігінің іріктеу матчтарына қатысу үшін Австрияға ұшып кетті. Женісті күндерде жолыққанша деп қоштасатын Амангелді Сейітханның есімі мәңгі елесінде қалмақ. Ол ұтқыр сөз, табан астындағы тапқырлығымен қазақ спорт журналистикасында ойып тұрып орнала білген мықты маман. Оң қапталдан тепкен Мессидің добы ауға түскен шортандай шапшыдау қақпада. Әттең Зидан қазақ болғанда бір голдың болатыны сөзсіз бүгін дәл қай минутта екенін айта алмаймын деп ақын Төлеген Айбергеновтың өлеңінің астарын айналдырып тікелей эфирдегі осы іспеттес импровизациялары қанатты тіркестерге айналды. Сондықтан да доптың додаларын спорттық сайыстарды Амангелді Сейітханның жүргізуін қазақ көрермені қалап отыратын. Марқұм осы саладағы 30 жылында алғашқы қызметін спорт газетінен бастап Қазақстан телеарнасында Тұғыр атты авторлық бағдарламасын жүргізген. Сондай-ақ қарапайым тілшіліктен спорт редакциясына басшылық етуге дейін көтерілді. Артынша Хабар арнасына ауысып өмірінің соңына дейін сонда жұмыс істеді. Алғаш рет 1998 жылы футболдан Францияда өткен әлем біріншілігінің тікелей трансляциясын көрерменге қазақ тілінде ұсынған болатын. Содан бері шетелде өтетін дүбірлі додаларды жалпақ жұртқа ұлттық тіркестермен жеткізіп отырды. Амангелді Муатханұлы еліміздегі спорт журналистеріне берілетін Сейдахмет Бердіғұлов атындағы сыйлықтың лауреатын алған. Ақынды қырымен де танылған ол талай жас спорт комментаторларында тәрбиеледі. Марқұмды ақтық сапарға шығарып салу рәсімі туған жері Шығыс Қазақстан облысында өтеді. Осы жақында Қазақстан ұлттық құрамасы Финляндияда ойнау керек болған. Ойнау керек үш күні, 42-тің 7-сі күні Босниядан. Сол ойындарға, сырттағы матчқа да тағы да барайын деп жатқан, дайындалып отырған. Қазір мына паспорты менде, визасын жасатып, суретін шығарып, сөйтіп бәрін дайындап қойған едім. Амал жоқ, енді ол сапарға Амангелді Сейітхансыз барамыз.